Көше партиясы – бұл Қазақстанның саяси белсенді азаматтарының бірлестігі. Басты құндылықтары – демократиялық қоғам құндылығы, сөз бостандығы және өз мүдделерін білдіру еркіндігі. Партия мүшелері отанға, азаматтарға деген сүйіспеншілік сезімі кернейтін, өз келешегіне тебіренетін азаматтар. Біз биліктің қайнар бастауы халық болатын шынайы демократияға ұмтыламыз. Мемлекеттік басқару моделі парламенттік республикаға ауысуын қолдаймыз. Түбегейлі реформаларды қолдаймыз. Біз партиямызды тіркемейміз, өйткені қазіргі үкіметке деген сенім сарқылған. Біз халықтың үніне құлақ түретін, халықтың күйін күйттеуді талап етеміз және талаптарымызды бейбіт жолмен көшеге шығып білдіреміз. Агрессиялық, зорлық зомбылық, конституцияға қарсы әрекеттер біздің құндылықтарымызға қайшы келеді. Біз оң өзгерістерді мақсат тұтамыз. Мақсат тұтатын бейбіт қозғалыспыз. Тек көшеге шығу арқылы ғана біз елді ұйыстыра аламыз. Тек көшеге шығу арқылы ғана біз халықтың мұң мұқтажын, талап тілектерін жеткізе аламыз. Тек көше, тек Көше партиясы. Көше көшіне қосыл, өзгерісті бірге жасайық. Көше партиясы, алға! Көше партиясы, алға! Көше партиясы, алға!